Көзіңді жұм. Жұм. Терең Терең тыныс ал. Ауа Ауа өкпеңді өкпеңді жайлап толтырсын. жайлап толтырсын. Содан кейін Содан кейін баяу шығарып, баяу денеңнің шығарып, жеңілдеп бара жатқанын денеңнің сез. жеңілдеп бара жатқанын Барлық сез. ойларды Барлық ойлар ақ бұлттай аспанмен сырғып өтсін. Сен тек бақылайсың, ұстамайсың. Іштей өзіңе айт: «Қазір мен сабырдамын, барлығы өз уақытымен, мен осы сәттемін». Жүрегіңнің соғысын тыңда, ол сенің ішкі өміріңнің үніндей. Тыныс алған сайын жан дүниең жарыққа толады. Тыныс шығарған сайын барлық уайым, шаршау, күмән өтіп кетеді. Бұл сәт — сенің тынығу мекенің. Үнсіздік ішінде тыныштық, тыныштық ішінде жаңару бар. Өзіңе мейіріммен қара. Сен толықсың, сен жеткіліктісің, сен бейбітсің.